Шетел тілін үйренуге қатысты кезекті тақырып мектеп жасына дейінгі балаларға байланысты болмақ. Яғни үй жағдайында 6-7 жасқа дейінгі балапанға өзге тілді қалай меңгертуге болады. Өзіңіз жақсы білетін тілге балаңыздың бейіміне қызығушылығы болмай жүрсе, қалай көмектесеміз? Жалпы бұл мүмкін бе, қажет пе? Соны сөз етеміз. Алдымен америкалық 3 жасар Кейттің немісше де ағылшынша да сөйлеп тұрғанына назар аударайық. Kathi, sprichst du Deutsch? Ja, Du kannst Deutsch sprechen? Sag, ich kann Deutsch sprechen. ich kann Deutsch sprechen. You know, a lot of people don't speak German, so we have to teach them some German, right? So, how do you say hi in German? Hallo, Hallo, yeah. And how do you say how are you? gut, Wie geht es dir? Can you say that? wie geht es dir? Wie geht es dir? Now say it together. Hallo, wie geht es dir? Hallo, wie geht es dir? Sehr gut, Kathi. And now say it in English. Hi, how are you? Very good, Kate. That was perfect. Бәрекелді Кейзи, біздің де балапандарымыз қазақша, орысша осылай сайрай алады. Осындай мектеп жасына дейінгі балаларда көбіміз біле бермейтін, не байқай қоймайтын үш құпия күш болады екен. Бұл жайлы гуманистік педагогика өкілі өткен ғасырдың үздік ұстаздарының бірі италиялық Мария Монтессори айтқан. Бұл жайлы Монтессори бағытындағы отандық мектептің директоры Лана Диканчиевадан сұрақ білдім, тыңдайық. Монтессори бойынша баланың үш құпия қабілетінің алғашқысы ерекше күшті есте сақтау. Оның шегі жоқ. Ол мынаны есте сақтаймын, мынаны есте сақтамайын демейді. Бәрін жадына жазып алады, көрген естігенін сіңіріп алады. Secondly, it is the inner drive. Екіншісі өмір сүруге, әрекет етуге деген ішкі қуаты. Өзімен өзі шаршап, қызығушылығын жоғалтып болдырып отырған баланы көріп педіңіз. Ұйықтап жатса да, қарнаш болса да белсенді болады. Олар бәрін байқап көргісі келеді. Үйренуге, жаңа нәрсені тануға құштар. Және бұл итеруші күш 6 жасқа дейін бала бойында шарықтау шегіне жетіп азая түседі. Сондықтан бір нәрсені ерте үйрету әлде қайда тиімдірек. And the third power that Montessori defined, it is a Ал үшінші күш жас баланың миы көрген білген нәрсесін топтастырып байланыстыруға бейім болады. Айналасын тану барысында қалыптасатын қасиет. Мысалы, мына адам қазақша сөйлеп тұрма, менде қазақша жауап берейін деп ойлайды. Мына адам орысша тіл қатты ма, онда менде орысша сөйлейін дейді. Сондықтан барынша түрленген, кең көлемді үйрену ортасын қалыптастыру керек. Осы үш қасиетті есіңізге сақтап отырыңыз. Және дегенмен де үлкендерде бар ұзақ уақыттық назар аудару балаларда көбіне қысқа мерзімді болады. Соған қатысты келесі графикалық түсіндірмеге назар аударсақ. Баланың бір нәрсеге назар аудару ұзақтығы жас мөлшеріне қарай әртүрлі болады. 2 жастағы бала 4-6 минут бойы тапжылмай бір әрекетке көңіл бөле алса, 3 жастағы балада бұл ұзақтық 6-8 минутқа тең. 4 жаста 8-12 минут, 5 және 6 жасқа қарай 12-18 минут болады. Келесі жас деңгейлерінде де бұл көрсеткіш 2-5 минут көлемінде артып отырады. Бұл көрсеткіштері бала отырған бөлменің шулы болу-болмауына, баланың жай-күйіне, қарны аш па, жоқ па, яғни бірнеше сыртқы факторға да байланысты болады. Десе де парта тақтамен мен айтам сен қайтыла дегенмен шектелетін классикалық 40 минуттық сабақтар бала дамуына соншалықты тиімді әсер етпейтіні белгілі болды. Оның орнына қысқа, бірақ үздіксіз қайталанып отыратын ойын аралас жаттығуларды байқап көріңіз. Ересектер қайталаудан жалығып келсе де, балалар үшін қайталанатын қызықты жаттығулар анағұрлым пайдалы әрі тартымды келеді. Үй жағдайында қолдануға болатын 11 тәсілді таныстырып өтейін. Біріншісі, ең жиі қолданатыны әндер мен тақпақтар. Бала Baby Shark, Twinkle Twinkle Little Star секілді әндерді қайта-қайта айтудан жалықпайды. Ұнатса жаттап талады. Сол әндер арқылы сөздік қорды ұлғайтуға да болады. Әрі бұл әндерді тапсырмалар қысқа сабақтар арасындағы үзілісте ми сергіту үшін де билеп бой жазу үшін де қолданады. Екіншісі, түрлі түсті суреттерді қолдану. Адамның дене мүшелері, түстер, жемістер, атын жаттауда жақсы көмектесетін дүниелер. Көрнекі плакаттар, бояулы тапсырма қағаздар, раскраскалар қолжетімді құралдардың қатарында.
Үшіншісі сезім мүшелерін қолданатын жаттығулар. Бұл мидың өзге бөліктерін есте сақтау процесіне жұмылдырады. Иіскеп иістің атын айту, дәм татып ащы тұшылығына баға беру, суықта тоңып cold, ыстықта hot деп қайталап пайдалану сол сөздің жақсырақ жаттауына ықпал етеді. Тағы бір әдіс, үйде жаңа сөздерді жаттауда рөлге беріп балаңызбен бірге ойнаңыз. Дүкендегі, мейрамханадағы жағдай деп түрлі қажетті кейстерді байқап көріңіз. Реквизиттер қолданып, дәрігер боп ақ көйлек киіп, аспаз боп ақ қалпақ тағу баланың жүйрік қиялын тіл үйренудегі қозғаушы күш етеді. Бесінші, егер өзіңіз мақсат еткен тілде сөйлей алсаңыз, қоршаған ортада болып жатқан құбылыстарды, оқиғаларды сол тілде сипаттап беріңіз. Тұрақты түрде сол тілді жай естіп те тілдік орта қалыптасады. Алтыншы тәсіл. Жақсы көретін тамақтарын, сусындарын өзге тілде айту керек. Қайта жегісі келген кезде ойындағы тәттісін айтып сұрайтын болады. Бұл да сөздік қорға жаңа бір сөздің қосылуына септігін тигізеді. Жетінші тәсіл. Лего ойнағанда, құрылысшы болғанда өзге тілді қолдану керек. Мысалы, бағыт мәнді оңға, солға, үстіне, астына қой деген секілді сөздерді жиі қолдану кейіннен жол көрсету, бағыт беруде пайдалы болады. Сегізінші тәсіл аң құс ойыншықтары. Жануарлар әлемі балаларға әрдайым қызық. Мөңіреп, дауысын шығарып, қиқылдатып, шиқылдатып қанат қақтырады. Ал олардың атын гав-гав, мяу-мяу дегізіп, соза бермей басқа тілдегі атауларына да үйретіңіз. Жақсы көретін ойыншығын сұрарда cat, dog деп қажетті сөзді қолданысқа енгізеді. Тоғызыншы тәсіл үй жиһаздарының атын үйрету. Үлкенірек жаста болып, қарып танитындай деңгейге жетсе, стикермен атауын жапсырып қойсаңыз да болады. Өзіне қажетті заттың қайда тұрғанын айтарда, төсекке барғысы келсе, сөреден кітап алғысы келсе, лексиконда пайдалы сөздер болатыны айдан анық. 10-шы тәсіл күнделікті не 2 күнде бір тіл сағатын арнау. Одан азырақты уақыт бөлуге болады, бірақ сол уақыт аралығында балаңызбен тек сол тілде сөйлесіп, қарым-қатынас құру керек. Күнде бірақ аз мөлшерде жасалатын жаттығу аптасына 1 рет болатын 5 сағаттық курстан әлдеқайда пайдалы. Және соңғы кеңес балаңыздың шетел тілінде өтетін не шетелдіктер жасаған іс-шараға бару. Тілдің төл қолданушысының қалай сөйлейтінін естіп қана қоймай, өзге елдің мәдениетімен танысып, дүние танымын арттырады. Осы жаттығуларды қолданып жатқанда барынша тырысып жатқаныңыздан, балаңыздан еш кері байланыс болмай қалса, шошымаңыз. Бұл үнсіз период. Балалар жаңа дүниемен алысқанда кезігетін құбылыс. Десе де үндемеді екен, жауап бермеді екен деп, қолды бір сілтеуге де болмайды. Тыңдаудың өзі үлкен үйрену процесі. Тағы бір ескерілік жағдай, баланың жынысы да 6 жасқа дейінгі даму ерекшелігін айқындайды. Келесі видео түсіндірмеге назар аударайық. Қыз бала мен ұл баланың тіл үйренуде де ерекшелігі бар. Ана тілінде сөйлеуді алып қарайық. Өмірінің алғашқы 16 айында қыз баланың сөздік қоры орта есеппен 95 сөзден тұрса, ұл баланыкі небәрі 25 сөз болады. Ал сөйлесу кезінде қолмен ым-ишара жасаудан алғашқы 24 айда қыздар белсендірек келеді. Сондай-ақ ұлдар қыздарға қарағанда толымды сөз тіркестерін 3 айдай кешірек қолдана бастайды. Аталған коммуникациялық айырмашылық 6 жасқа дейін жалғасып, одан кейін теңесе бастайды. Юта университетінің ғалымдары бұған физиологиялық ерекшеліктерден бөлек, ұл мен қызға деген ата-ана туған туысқанның қарым-қатынасында себептеп көрсеткен. Бұл қарым-қатынас баланың қай тілді өзіне жақын сезінетініне де әсер етеді. Мына бір кіші кейсті қарастырайық. Балаңыз қазақша нашар біледі делік, көбіне орыс тілін қолданады. Оның ойындағы достары айналасы түгел орысша сөйлесе, сол тілдегі спикерлер оған жылы шыраймен қарап көбіне жақсылық жасаса, сол тілде коммуникация құру балаға да жағымды болады. Ал қазақ тілінде сөйлейтін туысқандары, «Өй, немене қазақша сөйлемейсің бе?» деп жаза мәнді зекумен болса, бала санасында ол тілге деген блок қойылады. Ол тілді қолдану барынша жағымсыз әсер қалдырады. Сондықтан үйреткіңіз келетін тілді барынша жағымды етіңіз. Өзіңіз де жағымды болыңыз. Қызықты етіңіз, қызықты болыңыз. Бастысы өзіңіз үлгі болу керексіз. Сонда кез келген тіл оңай болады. Постскриптум кеңес, өзге тілде сөйлеу кезінде балаңыз қате кетірсе, бірден бетіне басуға ұрсуға болмайды. Керісінше ол қате жібергенде дұрыс нұсқасын қосып айту керек. Мысалы, мен 5 алма жедім деген болса, иә, сен 5 алма жедің деу керек. I go to school десе, yes, you went to school деп дұрыс нұсқасын өзіңіз бірге айтуыңыз керек. Осылайша балаңызбен бірге өзіңіз де дамисыз.